Семейлік 5 жасар бүлдіршін Бота Талғат қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевтың шығармаларын оқуға құмар. Ұлы тұлғаның туындыларымен 3 жасында танысқан зерек бала бүгінде Абайдың 20 өлеңін жатқа біледі. Данышпанның шығармашылығына қызыққаны соншалық 3 жасқа толар толмаста Абай оқулары сайысына қатысып, ерекше қатысушы деген аталымға ие болған. Талантты бүлдіршін жайында толығырақ тілші бейнематериалында. Дарынды бүлдіршін Бота Талғат 5 жаста, отбасындағы 2 баланың тұла бойы тұңғышы. Абайдың шығармаларына деген қызығушылығы бала бақшада ашылған. Алғашқы тәрбиешісі Айжан Кенжеғалиевна деген тәрбиешіміз болды. Ол кісі Ботаны түрлі мерекелік шаралардан қалдырмай, өлеңдерін беріп, тақпақтарын беріп, баланы дайындап жүрді. Сол кезде сол кісі Ботаның жаңағы басқа балалардан қарағанда есте сақтауы, зеректігі бар екендігін бізге ескертіп, үнемі айтып жүрді. Кейіннен сол кісі Бота 3-ке толатын кезде Абай оқуларына қатыстыруымызды ұсынды. Сөйтіп біз Ботаны дайындап, ең алғашқы Абай оқуларына қатысуы өзіміздің қалада, Семей қалалық Абай музейінде өткен. Кішкентай бүлдіршін әсемпаз болма әрнеге атты сайысқа алғаш рет қатысып бақ сынайды. Балабақша тәрбиеленушілер арасында өткен жарыста топ жарып, көрермендердің қошеметіне бөленеді. Жасы 3-те болғандықтан жас ерекшелігіне сай сайыстың ерекше қатысушысы аталымына ие болады. Абай туына құтты болсын. Әсемпаз болма әрнеге, әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң әр қалан, сен не бір кірпіштің неге кетігін тапты бар қалан, қайрат бер ақыл жол табар, ұшқанға да қуғанға, әділет жатқат кімде бар, сол жарасар туғанға, бұста біке соңсыз, біте қалса қазаққа, алдың жалың артыңымыз, барар едіңға жаққа, ақырын жүрі банықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Дарынды баланың түрлі сайыстар мен байқауларға қатысуы осылайша басталады. Бүгінде ол әлем таныған Абай жобасы аясында ұйымдастырылған республикалық байқаудың бірінші, екінші дәрежелі дипломанты, түрлі деңгейдегі сайыстардың жүлдегері. Қоржынында өнермен жеңіп алған медальдар, дипломдар мен алғыс хаттар жинақталған. Көркем әдебиетке деген сүйіспеншілігі де өскен сайын арта түсуде, дейді анасы. Бота өзі үнемі осы Абайдың ескерткішін көрген сайын, Абай музейіне, Абай театрына барған сайын өзі мама тағы да тақпақтарын жаттағым келеді, тағы да айтқым келеді деп өзі сұранып, сондай өзінің қызығушылығын білдіре бастады. Кейіннен қалада болған түрлі мерекелік шараларға тәрбиешілері үнемі қатыстырып жүрді. Көркем сөз оқу, жаңағы болашаққа бағыт, тағы да басқа жарыстарға қатысып, жүлделі орындар алып жүрді. Бүгінде 5 жасар бүлдіршін Бота Талғат ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 20 өлеңін жатқа білет, әндерінде орындайды. Болашақта Абайдың қара сөздерінде оқып, мән мағынасын жете түсінгісі келеді. Талапты бүлдіршін Абай оқулары байқауына үзбе қатысып, тілдік қорын әрі қарай жетілдірмек ниетте. Гүлназ Қаукен, Семей телеарнасы.